бүгін мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаевтың төрағалығымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтеді онда бұйылғы жылдың әлеуметтік экономикалық дамуының негізгі көрсеткіштері қорытындыланады сондай ақ келер жылға арналған жұмыс жоспары қарастырылмақ негізгі екпін халықтың әлеуметтік жағдайын жақсартуға әрі экономикалық дамуға бағытталмақ Шылу желілеріндегі апатқа байланысты электр қуатын шамадан тыс пайдалануға мәжбүр болған екібастұз қаласының 49 тоғыз мыңға тұрғынына белгілі бір мөлшерде қаржы қайтарылады Монополисті оны абоненттердің жеке есеп шотына түсіреді сондай ақ жылу батареясы жарылып атқылаған судан әбден бүлінген елуден аса пәтерді екібастұз жылу энерго кәсіпорны өз есебінен жөндеп береді қазір шаһарда жеке сектордағы 29 үйде жылу жоқ сол аумақтағы ақауды жою үшін екі адам жұмылдырылған ал көп қабатты үйлер тегіс қосылды бірақ қыстансадағы қазандықтар қалыпты жұмыс істеп тұрғанымен қала ішіндегі желілерде мен қамту бір келік емес кейбір ә, бізде үйлер ашық мен отыр терезелерін ашып тастап отыр кейбір енді үйлер ол жылу ә, басқа үйлерге жетпей отыр басқа микрйондарға жетпей басқа ә, көп қабатты үйлер олар тоңып отыр Сонтан да осының барлығын балансировкасын жасау керек қостанай облысында қоғамдық көлік жүргізушілері төрт күнде 247 рет жол ережесін бұзған бұл түрек автобус республикалық жедел алтын алу шара саясында анықталды техникалық тексеруден өтпеудің 17 жеті рейс алдында медициналық тексеруден өтпеудің шағда жағдайы тіркелді техникалық регламент талаптарын бұзған 11 дерек анықталды ал 34 жүргізуші рөлде отырып ұялы телефонмен сөйлескен 54 жүргізуші маневр жасау кезінде қателік жіберген сонымен қатар заңсыз жолаушы тасымалы әшкерленіп, заң бұзғандар әкімшілік жауапкершілікке тартылды әлемнен бірер ақпарат ресей күштері украинаның одесса облысына пилотсыз аппараттарымен соққы берді бір миллион бес жүз мың адам жарықсыз қалған кей су жоқ қала әкімшілігі тұрғындарға суды жүк көліктерімен жеткізуге мәжбүр жылу қазандықтарының көбі істен шыққан президент владимир зеленскийдің сөзінше бүлінген инфрақұрылым қалпына келтіріліп жатыр бұған қоса львов винница киев тернополь тәрізді бірнеше облыста жағдай қиын сербия президенті александр вучич косовоға әскер кіргізуге ниетті екенін жеткізді оның сөзінше нато бұл жоспарды қолдамаса да талпыныс жасауға қажет қазір косовода жағдай ушығып жатыр Серп басылымдарының мәліметінше мұнда жарылыстар атыс болған бұған дейін косовоның солтүстігіндегі серптер шеруге шығып баррикадалар тұрғызған еді олар отставкаға кеткен полиция қызметкерінің тұтқындалуына наразы жалпы аймақтағы шиеленіс көптен бері басылмай тұр соңғы кездері жағдай косово билігінің серп тұратын аудандар аудандарда желтоқсанның он сегізіне жергілікті сайлауды белгіленуге байланысты ушықты nasa араға жарты ғасыр салып айды бағындыруға миссиясын қайта бастады қарашаның ортасында ғарышқа орион капсуласы 25 күннен соң жерге қайта оралды сенсормен жабдықталған экипажды тасымалдаған ғарыш кемесі тынық мұхитына түсіп астронавттар жерге қалыпсыз орала алатынын көрсетті дейді nasa мамандары осылайша аполлон айға қонғаннан кейінгі елу жылдан соңғы алғашқы миссия сәтті жүзеге асқан ақш ғарыш агенттігі мұнымен шектелмек емес осы он жылдықта астронавт бірнеше миссиясын айға қондыруды және сол жерде марсты зерттеудің баспалдағы ретінде база құруды көздеп отыр жоспар бойынша 2024 мың жиырма жылы ғарышкерлер мінген миссия айда айналып өтсе тағы бірнеше жылдан соң астронавтар ай бетіне қонады олардың қатарында әйел ғарышкер де болмақ әзірге айтарымыз осы жаңалықтарымызды телеграм каналымыздан да оқи аласыздар ұлттық арнамен байланыста болыңыз алда ауа райы мәліметі